Ағылшынша видеоларды қалай субтитрсіз ұғып бастауға болады? Сізге керегі небәрі бір техника. Бұл техниканың арқасында мен кезінде өзімнің IELTS listening ұпайымды 5,5-нан 8,5-ға дейін көтердім 2 айдың ішінде. Бұл техниканың атауы Listen, Read, Listen және үш қадамнан тұрады. Бірінші қадам: сіз YouTube'тан кез келген ағылшынша видеоны таңдайсыз. Мысалы, маған Six Minute English деген подкаст ұнайды. Оны бірінші рет тыңдайсыз, ұққаныңызды қағазға түсіресіз. Сіз 30% ұқсаңыз да, ештеңе етпейді. Екінші қадам: енді сол видеоның мәтін версиясын табасыз. Мысалы, Six Minute English подкастының сайтта бүкіл мәтіндері бар. Біздің мақсатымыз — бұл мәтінді 100%-ға түсіну, танымаған сөздерді аудару. Енді мәтінді ұққаннан кейін дәл сол подкастты тағы да бір рет тыңдаймыз. Осы жолы біздің түсіну деңгейіміз өседі. Егер бұл техниканы күніне кемінде 20 минут бойы бір ай жасасаңыз, өзіңіздің тыңдалымыңыз қаншалықты өскеніне таң қаласыз. Егер ағылшыныңызды жақсарту бойынша тағы да пайдалы кеңестер білгіңіз келсе, осы парақшаға жазылып қойыңыз.